Ақтоғай ауданы Жамбыл ауылында су құбыры қолданысқа берілді. Бұл қуанышты жаңалықты тұрғындар көптен күтті. Республика күні қарсаңында су жаңа сумен жабдықтау нысаны жұмысын бастады. Толығырақ ауданға барып келген тілшіміз айтсын. Ақтоғай ауданы Қожамжар ауылдық округінің Жамбыл ауылында 41 аула 186 тұрғын бар. Республика күні қарсаңында ауыл адамдарына керемет сый жасалды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында сумен жабдықтау нысаны салынып, тұрғындар игілігіне берілді. Бұл құрылыс нысандары ауыл тұрғындарын таза сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуде ерекше маңызды. Осы ретте тұрғындардың денсаулығын қамтамасыз ету, өмір сүру жағдайын жақсарту мақсатында мемлекет тарапынан барлық жағдайлар жасалуда. Қадірлі ауылдастар, сіздерде жаңа құрылыс нысаны барлық кезеңдегі су құбырын ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Үйлеріңізге енген таза ауыз судың игілігін көрулеріңізге тілектестік білдіремін. Құрметті жерлестер, сіздерді бүкіл аудан үшін маңызды оқиғамен жаңа су құбырын ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық және отбасыларыңызға амандық тілеймін. Мереке құтты болсын. Аудан әкімінің сөзінше, бүгінгі таңда 14 елді мекенде сумен жабдықтау нысаны толық көлемде жұмыс жасайды. Олардың қатарына енді мына Жамбылдағы су құбыры да енді. Оған бюджеттен 250 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Ауылымызда ауылға осындай қуаныштар бола берсін. Мемлекеттің бағдарламасы орындала берсін. Ең бірінші мына облыс әкіміне рахметімізді айтайық. Одан кейін мына қала берді аудан әкімдері басшыларына барлықтарыңа рахмет. Тек еліміз көркейе берсін. Нұрлы болсын, сулы болсын еліміз. Қарттарымыз аман болып, мына болашақ балалар, болашақтың балалары осы таза сумен өмір сүре берсін ақын. Барлықтарыңызға рахмет. Бүгін ауыл тұрғындары үшін ерекше күн. Жылдар бойы күткен ауыз су енді үйдің ішінде ағып тұр. Елді мекен көркейіп келеді, қаладан кем түспейміз дейді жамбылдықтар. Осы ауылға су беріп жатыр, оңды болды. Енді таза су, қаладан кем тұрмаймыз. Міне барлық жағдай жасалған. Жақсы, керемет. Жалпы округте Қожамжар мен Жамбыл ауылдарында осындай су құбыры болса, Қайран мен Қарауой ауылдарында кешендік блок модуль жұмыс жасап тұр. Осы ауыз су мәселесі ең қауіпті дүние ғой. Жалпы қазақ елінде болсын, қандай тіршілікте болсын, тіршіліктің көзі су болғаннан кейін осы ауылға үлкен су келіп жатыр, су құбыры құрылып жатыр. Міне мәдігерлерге көптен көп рахмет. Осындай алапат дүниені жасау деген ол мемлекетіміздің ең бірінші жаңа жақсаруы деген белгіні білдіреді. Өйткені ауылға қараған жаңағы көзқарастары деуге болады. Ауылдың суы ол ең бірінші жаңағы тіршілік көзі деп білеміз біз ауылдық азаматтар. Енді көптен көп рахмет, елімізде жерімізде су, таза су өнімі көп болсын. Су келіп жатыр, әрбір үйден келіп жатыр. Жаңа көріп отырмыз, қуаныштымыз. Еліміз қуанышты, жұртымыз қуанышты, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Айта кетейік, Шығай мен Жоламан ауылдарында сумен жабдықтау жүйелері де аяқталуға жақын қалды. Келер жылы Басқамыс пен Балтасап ауылдарында су құбыры құрылысын жоспарға енгізу бойынша жұмыстар жүргізіледі деп жақсы хабармен бөлісті аудан әкімі. Самал Қалиқызы, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.